Хабарымызды жалғастырамыз. Құмар ойын орға жықты. Таразда бәс тігіп, бешеден қарызға батқан банкир өзі басқаратын бөлімшені тонаған. Кассадағы 24 миллион теңгені алу үшін ол тіпті қол астындағы қызметкерді дәретханаға қамап күш көрсетіпті. Полицейлер банк тоналды деген хабар түсісімен оқиға орнына жеткен. Бірақ 47 жастағы азамат дереу ізін суытып үлгерген. Осылайша оның оңай ұстатпайтындығын сезген сақшылар бірден арнайы операция ұйымдастырып, күдіктіге іздеу жариялады. Бұл уақытта банк басшысы қаладан қашып үлгермеген. Артынша шаһар сыртына шыға алмайтынын біліп, амалсыздан полиция бөлімшесіне өз еркімен келіпті. Тергеу барысында директор құмар ойынға құнығып қарызға белшесінен батқанын мойындады. Ұтылыстан көз ашпаған ол қолды қылған қаржы арқылы басындағы 5 бірдей кредитінен құтылмақ болыпты. Қазір ақша түгелдей қайтарылып, ірі көлемде мүлік тонау бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. 191 бабының 4 бөлігі бойынша, яғни аса ірі мөлшерде жасалған тонау бабы бойынша қылмыстық іс тіркелді. Спорттық құмар ойындар салдарынан ұтылысқа ұшырағанын және қарыздарға байланысты барғанын айтып түсіндірді. Қазіргі таңда күдікті уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды.